кезекті кеңейтілген есептік мәжіліс түркістан қаласында жалғасты бірінші назарға алынған мәселе құрылыс болды рухани астанада пайдалануға берілген әлеуметтік нысандардағы кемшілік таразыланып оларды мемлекеттік қабылдаудан өткізген жауапты мамандарға шара көру жайытылды. бар кемшілік аудан қала әкімдіктермен қатар облыстық басқармалардың бірлесіп жұмыс атқармауынан деді облыс әкімі құрылыс басқармасының басшылығы жиі тосылды Мұнда есепке тиянақты дайын еместігін байқатты осындай тәртіппен әр басқарма өз саласындағы міндеттердің атқарыуына баға шықты өңір басшысы жергілікті жердегі жұмыстарды үйлестіруде ауыл әкімдерінің рөлі ерекше екенін айтып оларды бірлескен жұмысқа шақырды мәселен елді мекен тазалығынан бастап үй іргелік жерлерді тиімді пайдалану шағын шаруалардың дамуына ықпал ету жұмыстардың барлығы да ортақ іс ауыл әкімдерінің дербес бюджеті қалыптасқанына қарамастан олар бұл жұмыстарды осы күнге дейін ширата алмай келеді табиғи табиғи қазба байлықтарды қорғау жер қойнауын заңсыз игеруге тосқауыл қою жұмыстарында кемшілік көп оларды қолға алуды жүктеді облыста екі жыл мерзімде игерілмеген жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары қолға алынған бұл жерлер қажетті инфрақұрылым таратылғаннан кейін кезекте тұрған азаматтарға беріледі осы жұмыстар түркістанда дұрыс жолға қойылғандығын атап өткен асқар мырзахметов оң тәжірибені өзге аудан қалалар үйреніп қолданысқа енгізу қажет деді дегенмен жерді рәсімдеу құны қымбат бұл салаға тереңірек зерттеу жүргізіп бағаны белгілеуде бірыңғай жүйе қалыптастыру керектігі айтылды елбасы тапсырмасына сәйкес жұмыспен қамту мәселесі де қалыс қалған жоқ ел бағытын айқындаған бес реформа жүз нақты қадам аясындағы тапсырмаларды жүйелі жүзеге асыру үшін әкім өңірдің ерекшелігіне қарай ауыл шаруашылығы өнімдеріне басымдық беруді аудан қала басшыларынан талап етті жұмыссыздықты азайтудың бірден бір жолы шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту екені айтылды биылдан бастап екі жаңа қанат қақты жоба жүзеге аспақ біріншісі үй желерді жерлерді тиімді пайдалану үшін ауыл азаматтарын несиелендіру яғни көкөніс бау бақша жеміс жидек егуге облыс бюджеті есебінен қаржы берілмек кейіннен дайын өнімдерді мемлекет орталықтандырылған селолық тұтыну кооперативтер арқылы сатып алатын болады қазіргі таңда үй іргелік жерлердің дерек қоры жасақталуда екінші тауарлы балық жүзеге асыру жобасы бұл жерде де шағын су көздеріне шабақтар жіберіп оны өсіріп баптау және сату кәсібі қолға алынбақ осы шараларды іске асыру мақсатында облыстық қазынадан қаржылай қолдау көрсетіледі осындай тың тапсырмалар берген облыс әкімі түркістандағы кеңейтілген мәжілісті қорытындылап жұмысын салғырт атқарғандардың жауапкершілігін қарады